Саламатсыздар ма? Бүгінгі келесі дәрісіміздің тақырыбы вакуумдегі электр тоғы. Алдымен вакуум дегеніміз не? Вакуум ол бөлшектің еркін қозғалысы ыдыстың өлшемдерімен салыстырғанда өте үлкен болатын газ күйі. Вакуум тоқты өткізуі үшін онда еркін қозғалатын зарядтарды тудырушы болуы керек. Яғни, мынадай түтікше болсын, іші вакууме. Бұнда еркін қозғалатын зарядты тудыру үшін, бұл жерде зарядты тудырушы, бұл жерде көрінгенде катод пайдаланып тұр. Яғни, еркін зарядтарды тудырушы көзі ретінде жоғары температураға дейін 1000 және 2000 градус Цельсия аралығында қыздырылған катод қолданылады екен. Қыздыру нәтижесінде одан электрондар босап шығады. Бұл құбылыс бізде физикадан белгілі. Бұл құбылысты біздер термоэлектрондық эмиссия деп атайтын едік. Енді осы құрылғының құрылымына тоқталып кетейік. Яғни бізде әмбебе осциллатор дегенді білеміз, физикадан. Әмбебе осциллатор деп зерттелетін электрик сигнал электрондық сәулелік түтікшенің вертикал ауытқушы жүйесіне вертикал ауытқу каналы арқылы берілетін, ал электрондық сәуленің горизонтал ауытқуы, горизонтық жайманың кернеуімен жүйесатын өлшеуіш аспапты айтады. Яғни, мұна сөйлікке көңіл аударса, міне, электрон сәулелік түтікше, бұнда жаңа біз айтып отырған вертикал, жаңа жайма деп отырғанымыз, яғни пластиналар, және горизонтал пластинал отырғанымыз, міне мыналар. Осы электрондық осциллатордың қысқартылған құрылымдық сұлбасы, осы бірінші суретте көрсетілген. Яғни, осциллографта, яғни электр сәуле түтікшеге вертикал және горизонтал ауытқу каналдарын, вертикал және горизонтал ауытқу каналдарын, нан басқа мына функциялдық блоктарды бөлуге болады. Жайманы синхрондау, жаймаларды синхрондау және іске қосу құрылғысы. Мен мына жерлерде бәрі жамен айтылып тұрғанда жазылып тұр суреттен. Сәулені модуляциялау каналы және қосымша құрылғылар. Яғни сәулені вертикал ауытқушы канал арқылы, яғни бұл арнада аттенюатордан және күдірту жолынан және күшейткіштен тұрады. Y каналы Y кірісіне берілген зерттелетін сигнал Y пластинаға беруге қызмет етеді. Каналдың мына аттенюатор сигналды белгілі сандық деседе әлсіретуге мүмкіндік береді. Ал кідірту жолы сигналда горизонтал жаймалаушы кернеудің басталуына қатысты кідіртіп Y пластинаға береді. Яғни Y X деп отырғандарымыз өзінің осциллографтың мониторынан көреміз сол жерге, сол жердегі осьтар, иә, байқап отырсаңыздар. Күшейткіш экранда шамасы аз зерттелетін сигналдың экранда едәуір ауытқу беруіне жеткілікті амплитуданы Y пластинаға беруді қамтамасыз етеді. Сәулені газдан ауытқу шарына, яғни міне ауытқу шарына, сәулені горизонтал ауытқу шарына арна X жаймаға, жайма генераторының кернеуінің көмегімен горизонтал
горизонтал. Ауытқушы жаймалаушы кернеу құру үшін қызмет етеді. Синхрондаушы сұлба жайма генераторына түсетін, яғни айқын қозғалмайтын осциллограммалар алу үшін синхрондау сигналын өндіреді. X каналының, яғни X каналының күшейткіші жайма сигналын күшейту және түрлендіру үшін қолданылады. Тоғысқан сәуле және сәулені басқару сұлбасын біздер тоғысқан сәуле және сәулені басқару сұлбасын алу әдістерін мына екінші суретте келтірілген түтікшенің көмегімен түсіндіруге болады. Қарапайым бір сәулелі түтікше вакуумделген және ішіне мына электродтар орналасқан. Қарап отырсаңыздар, әйнек болан түрінде жасалады. Қыздыру катоды. Міне, катод деп отырамыз. К деп отырамыз, қыздыру катоды. Және модулятор, яғни тор дейміз оны біз. Түйістіруші анод 1. Және үдетуші анод 2. Яғни А1, А2. Және өз перпендикуляр 2 пар пластиналар. Өз перпендикуляр, яғни біреу вертикал тұрса, біреу горизонталды бұлар, яғни олар перпендикуляр болады. Бұлар X горизонтал және Y вертикал осьтер болады. Мына монитордан біз көрген кезде осының бойына аламыз суреттерді. Балонның түбінің ішкі беті экран электрондар соққылауынан жарықтанатын люминеформен жабылған. Электрондар шоғын шашатын электрондар жиынтығы катод М, анод 1, анод 2 электрондық зеңбірек деп аталады. Ол үшін электродтарға суретте көрсетілген шамаларға кернеулер беріледі. Суретте көрсетілген шамалар, яғни нәтиде 50 вольт корпустар, 100 вольт, 200 вольт аралығында және 2000 вольт аралығындағы кернеулер беріледі. Қызған катод айналасындағы электрондық болт үдеткіш анодтың А2 жоғары пластинал әсерінен үдетіледі және экранға қарай ұмтылады. Сәуленің интенсивтілігі тордың модулятор потенциалымен, ал тоғыстырылуы бірінші анодтың А1-мен реттеліп отырады. Электрондық сәуле түтікшенің негізгі сипаттамаларына сезімталдық өткізу жолағы жарықтану ұзақтығы. Экран ауданы жатады. Түтікшенің сезімталдығы SM тең LM бөлінген UM деп. Мұндағы LM деп отқанымыз ауытқушы пластинаға түсірілген кернеудің UM әсерінің түтікші экранындағы сәуленің ауытқуы. Яғни осциллографты таңдауда оның келесі техникалық сипаттамаларын көңіл аудару қажет. Жиіліктік диапазоны, сезімталдылық, экранның размері. Мұндайда бейне экранның орталық бөлігін және оның ауданының 70-80% құрауы қажет. Сәуленің ені сәйкес жарықта минимал болу керек. Осциллографтың кіру параметрлеріне көңіл аудару қажет. Жоғары жиілікті кернеулер мен импульстарды өлшеулерде жалғау үшін арнайы жоғары жиілікті кабельдер қолданылуы қажет болады. Енді кернеудің амплитудалық мәндерін өлшеуге тоқталайық. Үшінші сурет, көңіл аударайық үшінші суретке. Бұл амбебап осциллографта экранға орналасқан масштабтық тор көмегімен сигнал амплитудасын өлшеу әдісі қолданылып тұр. Тордың бөліну бағасы амплитуда калибраторының көмегімен анықталады. Яғни сигналдың параметрлері былай анықталады. У, П тең болады. С, Y, L, Y. Яғни бұл УП деп отқанымыз құлаш импульс амплитудасы. С, Y
тордың вертикал не бойынша бөлу бағасы не. Ал т деп отырғанымыз бұл жүру периоды, ол cx бөлінген lx период, иә? Яғни бұл жүру периоды. Ал кішкентай т деп отырғанымыз ол импульсының ұзақтығы, ол cx көбейтілген lx ке тордың бөліктерімен өрнектелетін бұлар ly, lx және кішкентай lx. Бұл тордың бөліктерімен өрнектеледі. Cx горизонтал бойынша тордың бөлу бағасы, горизонтал бойынша. Сигналдың уақыттық параметрін өлшеуге көңіл аударатын болсақ, 2-4 суретке бұнда көріп отқандай уақытқа, уақыт пен кернеудегі алатын диаграмма, иә. Зерттеудің ең қарапайымдысы бұл осында калибрланған жайма, яғни калибрланған белгі әдісі болып табылады. Белгілі жиілікті калибрланған белгілер сәуленің жарықтығын модуляциялау арқылы, яғни электронды шет орнына жиілігі F0, T0 деп отырғанымыз ол F0-ге кері жама. Бұлардың кернеуді сигналдың бейнесіне қабаттайды, және T сигнал ол қанша T0 бар, N көбейтілген T0. N деп отырғанымыз кішкентай калибрланған белгілердің саны. Калибрланған белгілердің саны. Кей жағдайларда екі гармоникалық сигнал жиіліктерін салыстыруды интерференциялық фигуралар, яғни лиссажу фигуралар деп айтамыз, әдісімен алуға болады. Ол үшін белгілі үлгі жиілікті дербесі осциллографтың бір кірісіне, мысалы x, яғни осциллографтың меншікті жаймасы ажыратылады. Екінші кірісіне белгісіз жиілікті дербесі береді. Үлгі жиілікті генератордың жиілігін осциллограф экранда қарапайым орнықты фигура алғанша реттейді. Міне мынадай фигуралар мысалға. Оның мүмкін түрлері міне фигуралардың бизнес суретте келтірілген. Енді импульсті сигналдарды осциллографтауға тоқталайық. Импульсті сигналдарды өлшеуде импульстің түрі мен фронт параметрлерін дұрыс анықтау үлкен маңызға ие. Импульстің сигналды дұрыс қайталауға әсер ететін негізгі факторлар мыналар болып табылады. Олар вертикал ауытқу каналының жиіліктік шектері, мұнда каналдың жоғары және төменгі шеткі жиіліктері көрсетіледі. Осциллограф каналының өтпелі сипаттамасы. Алтын суретке көңіл аударсақ, бұнда байқап отырсаңыздар, алтын суретте көрсетілген өтпелі сипаттаманың параметрлеріне өсу уақыты, яғни міне кішкентай тау өсу, сәуле өтпелі сипаттамада кернеудің ом 0.1 және 0.9-ға дейінгі орныққан мәнін, яғни деңгей деп айтуға да болады бұны, өтетін осы интервал жатады. Өтпелі сипаттаманың жазық бөлігі лақтырылуы немесе осцилляциялар болуы мүмкін. Мұндай жағдайда мына қосымша параметрлер қарастырылады. 0.1 деңгейден осцилляцияның берілген деңгейге дейін азаюы, есептелінетін орнығу уақыты, яғни тау орнығу, лақтыру бұл дельта параметрі. Лақтыру дельта параметрі. Өсу уақыты тау өсу осциллографтың Y каналының негізгі параметр. Фронт ұзақтығы бұл жағдайда 7-ші суреттегідей болады. Бұл бұндай өрнекке сәйкес болады. Тау фронт турасында тау өлшеуімен өсуі
айырма. Мұнда фронт ұзағының өлшенге, УЛ деп отырамыз, фронт ұзақтың өлшенге мәні, ал тау өз деп отырамыз, асфальттың өтпелі сипаты бойынша анықталатын фронттың өсу уақыты. Ол сигнал ұзақтығының 0.1, 0.3 деңгейінен артық болмауы керек. Суретте тікбұрышты импульстың түрінің бұрмалануы көрсетілген пункттер. Пункттер сызықтармен алдыңғы артқы майдандар және сызықша нүктелермен төбесінің қиығы бейнеленген. Электрон осциллографтың көмегімен синусоидал сигналдың жиілігі мен периодын өлшегенде жайма коэффициентінің, яғни K белгілі мәндері қолданылады. Осциллограф экранында сигналдың орнықты бейнесін қадағалай отырып, сызықтық өлшемін L өлшенетін периодқа TX сәйкес X өсі бойынша өлшейді. Ал содан кейін оны TX-тен K көбейтілген L өрнегімен есептейді. Белгісіз жиілік FX мына өрнектен анықталынады. Яғни TX-ке кері шамая, периодқа кері жиілікте отырамыз. Электрондық осциллографтың көмегімен синусоидал сигналдың жиілігін экранда қозғалмайтын лиссажу фигураларын қадағалай белгісіз жиілікті FX белгісіз жиілікпен F0 салыстыру арқылы өлшейді. Мұнда жиілігі белгісіз өлшенетін келінуі осциллографтың Y кіруіне, ал жиілігі белгілікенің X кіруіне беріледі. Содан кейін қозғалмайтын лиссажу фигурасына екі жанама, яғни горизонтал және вертикал жүргізеді. Және өлшенетін жиіліктің мәні мына өрнекпен есептеледі. Fx тең болады F0 кішкентай m бөлінген кішкентай n. Мұндағы кішкентай m және кішкентай n фигураның горизонтал және вертикал жанамалармен сәйкес қиылысу нүктелерінің саны. Жиілік өлшеудің қателігі бұл әдісте белгілі жиілікті F0 генератордың тұрақтылығымен анықталады. Қандай да бір қондырғының кіру және шығу кернеулерінің арасындағы фазалық ысуды өлшеу екі сәулелі осциллографтың көмегімен екі әдіспен жүргізіледі. Бірінші әдісте экранда келудің бейнесін алу, фазалық ысуды, оны қазір біз 8 суреттен байқаймыз. Төменде мына өрнекпен өлшеуге мүмкіндік береді, яғни градуста, иә фикс тең болады 360 градус көтін тикс бөлінген үлкен тикс. Мұндағы кішкентай тикс кернеулер U1 және U2 арасындағы уақыттық ығысу. Ал үлкен тикс ол U1-ті және U2 атты кернеулерінің периоды. Өлшеудің салыстырмалы қателігі дельта фи. Ол дельта тең болады дельта кішкентай тикс қосылған дельта үлкен т. Мұндағы дельта кішкентай т және дельта үлкен т. Сәйкесінше тикс және үлкен тикс өлшеудің салыстырмалы қателіктері. Екінші әдісте лиссажу фигурасы қолданылады. 8-ші А және Б суреттерге қолданатын болсақ. Бұнда осциллографтың X кернеуіні O1 деп кернеу, ал Y кернеуіні O2 кернеу беру арқылы алынған лиссажу фигурасы көрсетілген. Фазалық ығысу бұнда мына өрнекпен анықталады, яғни Fx тең болады арк синус L1-ның L-A-ға қатынасы. Мұндағы L-B деп отырғанымыз және L-A деп отырғанымыз бейне бойынша анықталатын нүктелердің координаталары. Фазалық ысуды өлшеудің абсолюттік қателігі дельта Fx мына өрнекпен анықталады. Дельта фи тең болады 180 градус, қарсаң ішінде LA өйткен дельта LB қосылған дельта LB көбейтілген дельта LA ұзынға бөлінген пи LA квадрат квадратурасындағы 1 минус LB-ның LA-ға қатынасының квадраты. Өрнекте дельта LA деген байқап отыр және дельта LB-ны байқап отыр. Бұлар LA және LB-ның өлшеудің абсолютті қателіктері. Шамалары 0.4. Мұнда B осциллограф сәулесінің сызықтарының
қалыңдығы міне лисажур фигуралары мына сегіз суреттің а және б жағдайында байқап отырмыз.